2010 жылы ашылған Назарбаев университеті цифрлық ғылымдар, медицина мектебі, химиялық, механикалық, құрылыс, электр және аэроғарыш инженериясы, робот техникасы және басқа да салалар бойынша білім беріп жатқан ірі халықаралық деңгейдегі оқу орны. Жыл сайын аталмыш оқу орнына республикалық бюджеттен 20-25 миллиард теңге бөлінеді. Енді үкімет 12 жыл бойы қаржыландырып келген Назарбаев университетіне бөлінетін майшелпекті азайтып, 15 миллиард теңгеге қысқартып жатыр. Себебі елдегі барлық жоғары оқу орындарына қаражат теңдей қарастырылуы керек. Әсіресе өңірлік университеттер ерекше назар аударуды қажет етеді, дейді ғылым және жоғары білім министрі. Шын мәнінде де қазір үкіметтің деңгейінде осындай шешім қабылданды. Осы жылдан бастап енді Назарбаев университетінің жыл сайын берілген қаржыландыруды бюджеттің есебінен қысқарылуы. Біз жыл сайын бір 20-25 миллиард долларлық теңгелік миллиард теңгелік бір өзіміздің тікелей қаржыландыру моделіміз болды. Осы жылы 15 миллиардқа қысқартылды. Жылда қыруар қаржы Назарбаев университетіне кетіп жатқанда, өңірлердегі жоғары оқу орындарының жабдықталу деңгейі төмендеп кеткен. Министрдің айтуынша, Назарбаев университетінің өзінің инвестициялық қорлары бар. Бүгінде ол қорлар есебінен оқу орнының өзі қаржыландыру принциптеріне көшуге болады. Ал 27 моно қалаға қазынадан қарастырылған қаражат бір ғана Назарбаев университетіне бөлініп отырған қаржыдан әлдеқайда төмен. 2023 жылдан бастап бірінші сынып оқушылары мектепке оқулықтарын арқалап бармай планшетпен оқуы мүмкін. Бүгін өткен үкіметтің отырысында цифрлық даму министрі Мусин осындай ұсынысын алға тартты. Бұл оқушыларды кітап толы ауыр сөмке арқалап жүруден арылту үшін жасалып отыр. Әзірге үкіметтегілер планшеттерді қайдан сатып алатынын, оған қанша қаржы жұмсалатынын есептеп шешкен жоқ. Бағдат Мусин отандық өндірушілерге планшет шығаруды ұсыну керек дейді. Шетелге тәуелді болмас үшін біз осы Қазақстанда өндірілетін планшеттерді көздеп отырмыз. Өйткені сол отандық планшеттердің болуы біздің жалпы, енді өзіңіз білесіздер, пандемия болған кезде көп компьютерлер, көп ноутбуктар біздің қазақстандық отандық компьютерлер болатын. Сондықтан сол зауыттарды жаңа планшеттерге де ынталандыру үшін біз осы планшеттердің Қазақстанда өндірілетінін көздеп отырмыз. Бұған дейін оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетов ауыр рюкзактар мен мектептердегі цифрландыру деңгейін арттыру мәселелері планшет қолдану арқылы шешімін табу мүмкін деп айтқан болатын. Планшеттер цифрлық оқулық ретінде немесе үйден онлайн білім алу құралы ретінде қолдануға оң әсерін тигізеді деп сендірді министрлер. Алайда онсыз да смартфонға байлаулы балаларды енді мектепте планшетке байлап қою олардың денсаулығына кері әсер етпей ме деген күмән де бар. Ол планшетті әлде басқа да құрылғыларды егер бала қолданбаймын десе ешкімге оны мәжбүрлеп жатқан жоқ. Ол тек қана мүмкіндік. Ол деген ертең мектепке барып мұғалім сабақ бермей, сабақ басқаша өтеді дегенді білдірмейді. Солай ғой. Сондықтан мұғалім кәдімгідей сабағын өткізеді, бірақ бұл тек қана қосымша құрылғы. Сондықтан қосымша құрал ретінде оны пайдалану ол тек қана мүмкіндіктің кеңейгенін білдіреді. Көп мемлекеттерде жалпы осы мобильді құрылғыларды пайдалану үрдісі кең таралған. Министр айтқандай, дамыған елдерде оқушылардың оқулығын планшетке ауыстырған әдіс кеңінен қолданылып жатыр. Оның ішінде Ұлыбритания, Норвегия, Оңтүстік Корея мен Түркияның мектептерінде жақсы нәтиже әкелген. Бұл оқушылар үшін шығармашылық пәндер бойынша өз контентін жасауға мүмкіндік береді, дейді бас мұғалім. Отырыс барысында мәлім болғандай, қаржы министрлігімен бірлесіп 1 желтоқсанға дейін планшеттерді сатып алу мәселесі пысықталмақ. Бұл ұсыныс жүзеге асып жатса, келесі жылы 400 мыңнан астам бірінші сынып оқушысы сервистік модель арқылы планшеттермен қамтамасыз етілмек. Жалпы Қазақстанда 3 миллион 600 мың оқушы бар. Құмар ойынына әуес шенеуніктер казиноға барып миллиондарын шашып жүр. Ол мемлекетті қызметте жүріп казиноға ақшаны қайдан алады? Еске сала кетейік, Алматы облысының прокуратурасы казино мен ойын автоматтары залдарына тексеріс жүргізіп, 305 шенеунік казиноға 507 миллион теңге жұмсағанын анықтаған еді. Тілшілер бұл сұрақты еліміздің бас экономисі Әлібек Қуантыровқа қойған еді. Министрдің айтуынша, казиноға барған шенеуніктер жеке жинақтарын жұмсауы мүмкін. Значит, какие-то свои личные сбережения не тратят, если... Енді қандай да бір жеке жинақтарын жұмсайтын болар. Егер адам құмар ойынға әуес болса, ол өз кірісінен, қолда бар қаражатынан қарыз алып келіп жұмсайды. Бұл жерде мен қандай пікір білдіремін. Бұл тек мемлекеттік қызметкерлерге ғана қатысты емес. Бұл құмар ойындарға әуестенген кез келген азаматтарға қатысты. Ал бұған дейін бас прокурордың орынбасары Әсет Шындалиев Алматы облыстық прокурорының хаты әлеуметтік желіде тарап кеткенін, қазір осы жағдайға қатысты тексеріс жүріп жатқанын айтқан болатын. Вы сами знаете, что это было...
Өздеріңіз білесіздер, бұл облыс прокурорының тиісті органдарға жолдаған хаты болатын, бірақ оны белгісіз біреулер әлеуметтік желіде таратып жіберген. Осы факты бойынша әр құзырлы орган өз қызметкерлерін тексеріп жатыр. Министрлер мен прокурорлардың миллион теңгені құрайтын айлығы казиноға баруға жете ме? Қомақты айлық алып отырса да құмар ойынына әуес емеспіз деп ақталды олар. Я не ходил, я вообще не. Какая зарплата, если не секрет? Замким прокурор, какая? Моя зарплата миллион тенге. Это чистыми, без налогов? Да. Круто. Как вы тратите? Ну, на семью. На семью куда еще тратить? В казино не хожу, никуда не хожу. У меня по штатной численности что-то около 980 тысяч тенге в месяц. Это так же, как и у Магомедова, или больше, и меньше? У меня даже меньше, у меня государственные службы, к сожалению, стаж очень минимальный. 2023-2025 жылдарға арналған жас ғалымдар үшін грантты қаржыландыруға 3 конкурс жарияланды. Жас ғалым бойынша 3 миллиард, жас ғалымдар үшін ғылыми-техникалық жобалары бойынша грантты қаржыландыруға 9 миллиард, ғылыми және ғылыми-техникалық жобалары бойынша 74 миллиард теңге қарастырылған. 3 конкурсқа бюджеттен 86 миллиард теңге бөлінген. Жалпы ғалымдар саны 1,5 есеге, яғни 34 мың адамға дейін. Жас ғалымдардың үлесі 50%-ға дейін өседі. Жалпы соңғы 3 жылда ғылымды қаржыландыру 70%-ға өсті. Егер бұрын гранттық және нысаналы қаржыландыруға арналған конкурс 3 жылда бір рет болатын болса, қазір енді конкурс жыл сайын өткізіледі. Гранттарда, гранттардың жаңа түрлері енгізілді. Жас ғалымдарға, коллаборацияға, қысқа мерзімді жеке гранттар. Нысаналы қаржыландыру нақты ғылыми техникалық міндеттерді шешуге ғана бөлінеді. Гранттар қаржыландырудың ең сұранысқа ие түрлерінің бірі болып табылады. Тек 21 жылғы министрлік жобаларды қаржыландыру көлемі мен іске асыру мерзімі әртүрлі гранттарға 5 конкурс өткізді. Ведомство өкілдері ғылымнан бас тартып, басқа салаға беріп тұрған, не болмаса шетел асып кеткен ғалымдар туралы түсініктеме берді. Айтуларынша, бұның негізгі 3 себебі бар. Басқа салалармен салыстырғанда ғылымды қаржыландыру деңгейі төмен, тиісінше жалақы мәселесі. Екінші себеп, көбісі тағылымдамадан өтуге шетел асып кетеді. Үшіншісі, зейнет жасына байланысты. Енді мына біздің өзіміз қабылданған ғылымды дамыту тұжырымдамасына сәйкес жаңа буын келе ме деген ойымыз бар. Соның нәтижесінде мына жаңағы біздің айтып отырған жас ғалым бағдарламасы енгізіліп отыр. Соның нәтижесінде тұрақты, жаңа айттық қой, 500 мыңдай жалақы қалғандықтан сол ғылыми бағытты таңдап алады деген ойдамыз. Ал енді көпшілігінде біз ғалымдарды нақты мына бизнестің тапсырысына сәйкес ғылыми жұмыстарды жасау керек деген ұсыныстар айтып отырмыз. Соның сәйкесінде егер ұштасатын болса, әрине оның ертең жалақысы да өседі деген ойдамыз. Жалпы соңғы 3 жылда ғылымның дамуына бөлінген қаражат 70%-ға өскен. Егер бұрын гранттық және нысаналы қаржыландыруға арналған конкурстар 3 жылда бір рет өткізілетін болса, енді конкурстар жыл сайын өткізіледі. Гранттардың жас ғалымдар үшін коллаборация, қысқа мерзімді жеке гранттар сынды жаңа түрлері енгізілді. Нысаналы қаржыландыру нақты ғылыми-техникалық міндеттерді шешуге ғана бөлінеді. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайлов экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссияның кезекті отырысын өткізді. Жиында кейбір активтерді мемлекет меншігіне беру және мұнай-газ саласындағы шараларды іске асыру мәселелері қаралды. Атап айтқанда, Қазақстан Республикасы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің деректері бойынша Алматы облысындағы коммерциялық көлік-логистикалық компаниялардың бірі өз жағдайын пайдаланып 2021 жылғы сәуір мен желтоқсан аралығында шамамен 4,3 миллиард теңгеге монополиялық табыс тапқан. Компанияға қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізілді. Ақтөбеде ломбард қызметкері 18 миллион теңгені жымқырған. Әйел адам сарапшы бағалаушы болып жұмыс жасағандықтан клиенттер базасына оңай қол жеткізген. Ол қызмет бабын пайдалана отырып, заңсыз ақша аудару схемасын жасапты. Іс материалдарына сүйенсек, сотталушы қымбат зергерлік бұйымдар мен гаджеттерге жалған несие берген. Тексеру кезінде конверттерден арзан зергерлік бұйымдар мен құндылығы жоқ басқа заттар да табылған. Ломбард қызметкеріне қатысты ұрлық фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ақтөбе қаласы номер 2-ші соты мен мүлікті аса ірі мөлшерде талан таражға салу айыбы мен Басеноваға қатысты қылмыстық іс қаралды. Сот Басенованы кінәлі деп танып, оған 5 жылға материалдық жауаптық қызмет атқару құқығынан айыра отырып, 8 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындады. Кәмелетке толмаған жас баланың болуына байланысты жазаны өтеу 3 жылға кейінге қалдырылды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Мамандардың болжамынша алдағы күндері қолайсыз ауа райы күтілуде. Күннің күрт суытуы жоспарланған көп жұмыстың тоқтауына себеп болып жатқандығы да жасырын емес. Жылда қайталанатын жар, жол апаты, тас жол кем-кетігі тағы сол сияқты бір сарынды кемшіліктер. Қазгидромет қызметкерлері облыстың оңтүстігінде күндіз 0-5 градус көрсетеді деп болжауда. Қар аралас жаңбыр алдағы аптаға дейін созылуы мүмкін. 2-4 қарашадағы ауа райы болжамы алдымыздағы күндері облыс аумағы циклонның әсерінде болады, сондықтан жауын-шашын болуы күтіледі, яғни қар, жаңбыр,
облысын солтүстігінде тұман көктайғақ күтілуде, және жел солтүстік батыстан соғат, оның күші 9-14 метр секунд, ал облысын батысы мен солтүстігінде екпіні 15-20 метр секунд. Ауа температурасы түнде 0-5 градус аяз, ал облысын оңтүстігінде 3 градус жылы болады, күндіз 0-5 градус жылы болады деп күтілуде. Ала орайының қолайсыздығына алдын ала дайындық жүргізілді ме? Бұл туралы бақ өкілдері сұрап біліп қайтты. Орал қаласы әкімінің орынбасары Мирас Рүстемұлының айтуынша, алдын алу шараларына таңғы сағат 7-ден бастап кірісіп кеткен. Шағымдар мен өтініштерге уақытылы барып, жоспарланған жұмыстар тыңғылықты орындалып жатырған көрінеді. Құлаған теректерден тазарту үшін 40-қа жуық техникалық құрал іске жұмылдырылыпты. 3000-ға жуық электр сымы қалпына келтірілуде. Биылғы жылы осы маусымда енді 1-ші қараша күні 1-ші қар жауды, бірақ та деген енді біз осыған дейін осыны болжай отырып, мына техникалардың бәрін дайындап қойдық. Енді қар жауып, енді басты магистралды жолдардың үстінде барлығы еріп жатыр. Енді мына жаяу жүргіншілер жолдары қалып тұр. Ол деген біз мына орталық көшелеріміздегі жаяу жүргіншілер жолдарымыз. Мына Назарбаев даңғылы, Абай даңғылы және Әбілқайыр хан даңғылы бойындағы және соны іргелес жатқан аудандар. Сәйкесінше біз қазір енді қар еріп кетеді, екі күннен кейін тағы күн жылуы көрсетіп тұр бізде. Енді біз барлық техниканы дайын, соның техниканың біздердегі мына қысқа дайындығын қазіргі уақытта 15 техниканы ауыстырдық. Дегенмен жыл сайын қайталанатын жағдай биыл да орын алды. Алғашқы қардың түсуі барлық коммуналдық қызметті тұралатып, Батыс Қазақстан облысында мыңдаған адам жарықсыз, сусыз, жылусыз қалды. Қазір туындаған қолайсыздықты жою жұмыстары жүргізілуде. Емдетемін деп ауруханаға апарған қызымды дәрігерлер өлтірді. Батыс Қазақстан облысы Бәйтерек ауданының тұрғыны Еламан Орынбаев 2 айлық сәбидің шетінеуіне ақ халаттыларды кінәлайды. Қағыдан қанжытқан Еламанның айтуынша сол күні қызы қатты мазасызданып шырылдап жылаған. Кейін анасы жедел жәрдем шақырып ауруханаға апарыпты. Сәбиді рентгенге түсіргеннен кейін дәрігерлер өкпесі қабынған деген диагноз қойған. Осыдан кейін баланың дәріге аллергиясы бар жоғын тексеріп ине салыпты. Бірақ 10 минуттан кейін сәбидің халі нашарлап шетінеп кеткен. Дәрігерлердің кінәсі бар деп ойлаймын. Педиатр назначение бергеннен кейін уколға үйіне кетіп қалған. Массаж сердце жасағанда қан жиналады, жарты сағат бойы жасаған, соған экспертиза көрініп тұр, қан жиналған деп. Соны бізге, біз баланы құлатып алған деп, жерге түсіріп алған деп. Бірақ бізде бұл екінші бала, анасының өзі кішкене опыты бар, ондай ешқандай болмады. Сонда олар өздерінің кінәсін мойындамай тұр. Ешқандай бізді кінәлап тұр. Ал аудандық аурухананың басшысы тиісті ем-дом жасалғанын жеткізді. Сондықтан бұл жерде дәрігерді кінәлау бекер дейді. Сәбиге кардиомегалогия деген диагноз қойылды. Яғни жүрегі үлкейіп кеткен. Кейін тексерген кезде кенеттен өршіген әлдебір вирустың салдары болар деген ойға қалдық. Өйткені жүректің айналасындағы қабықша қанға толып қалған. Қанның қалай пайда болғаны түсініксіз. Қазір мамандар осыны анықтап жатыр. Бірақ нақты нәтиже әлі шықпады. Бұл оқиға ізімен сот дәрігерлік сараптама дағайындалған. Сәбидің өлімі кімнің мойнында екені оның нәтижесі шыққан соң айқындалады. Бірақ сараптама қорытындысының қашан дайын болары белгісіз. Қала іргесіндегі телецентр ауданына қарасты Зенит, Волна, Бау-бақша бірлестігінің тұрғындары соңғы кезде электр энергиясының жиі өшіп қолайсыздық тудырып жатқанын айтып, арнамызға шағымын жеткізді. Жұртшылықтың айтуынша, бұл аумақтағы отбасылардың басым көпшілігі саяжайды тұрақты баспана ретінде паналайды екен. Орталықтан пәтер жалдап тұруды қалтамыз көтермейді. Жаңа баспана сатып алуға жалақы мәселесі кедергі деген тұрғындар жағдай жасалмаған саяжайды қысы жасы мекендеуге мәжбүр. Мұнда түтін түсетіп отырған отбасылар бірінші кезекте жарық мәселесі шешілсе екен дейді. Өйткені олардың жанайқайын биліктегілер тыңдамайдымыз. Ал Батыс Қазақстан аймақтық электр желілер компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Бау-бақша бірлестігіне абоненттік қызмет көрсетуден бас тартқан. Сейчас зап қазірек передім. Қала аумағында жарық тарифі 21 теңгені құрайды. Біз электр энергиясын пайдаланғанымыз үшін 24 теңгеден төлейміз. Сәуір мен маусым айында бағаны көтерді. Не үшін тариф қымбаттап жатыр, егер жөнді жарық берілмесе? Біз Батыс Қазақстан аймақтық электр желілік компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне әр үйдің өз есепшоты болсын деген өтінішімізді айтып көрдік. Олардың қызметі үшін саяжайдағы электр желілерінің тозуы сылтау болып отыр. Жарықтың ақшасын Каспий қосымшасы арқылы төлегіміз келеді, бірақ қай мекемеге бас сұқсақ та мәселеміз оңынан шешілмей қойды. Белгілі болғандай, тұрғылықты жері бойынша баспана иелерінің дербес шоты жоқ.
өздер айтқандай жарықтың ақшасын кеңсеге төлейді. Оның есігі бірде ашық, кегіндері құлыптаулы тұрады. Тұрғындар күннің суығына байланысты үйді жөнді жылталмай отырғандарын айтады. Саяжай мәселесін алға тартып, электр энергиясын тарату мекемесіне біз де сауалымызды қойып көрдік. Ауа райына байланысты жарық өшкен бойда қалпына келтіріп отырмыз деген компания өкілі бұл сауал бау-бақша бірлестігінің басшылығы құзырындағы мәселе деп қысқа қайырды. Ал тұрғындар болса, Зениттің тізгіні Владимир Шуликин деген азаматтың қолына өткенін ғана естіген. Іс жүзінде бұл басшының өзінде жасап отырған ісінде көрген емес. По поводу вопроса... Қазіргі күні Владимир Шуликин мырза Зенит бау-бақша бірлестігінің басшысы саналады. Тұрғындар көтеріп отырған мәселе ол кісіге жақсы таныс. Жалпы аталған саяжайдағы жарық мәселесі күн тәртібінде тұр. Біз жыл сайын атқарушы органдар мен жауапты мекемелерге өтінішімізді айтамыз. Өкінішке орай шешімі табылмай тұр. Әрі электр желілерінің сапасы төмен деңгейде, бірақ тариф қымбат. Жақында әкімдікпен келісім аясында жұмысшы тобын құруды ойластырдық. Алайда жұмыс тобы қызметін қашан бастайтынын нақты айта алмаймыз. Біздің дерегімізше саяжайды паналаған отбасылардың саны артып келеді. Сәйкесінше электр энергиясын тұтыну көрсеткіші жоғарылайды. Саяжайдың мәселесі тек жарықпен шектелмейді. Мұндағылар жол азабында тартуда. Ересектер, жастар жаяулатып діттеген жерімізге жетерміз ау. Балалар мен бүлдіршіндерге қиын дейді көңілі жарты тұрғындар. Балалар қала орталығындағы мектепке жаяу қатынап оқиды. Көшелер бұралқы иттен аяқ алып жүргісіз. Қыс мезгілі таяп қалды. Жол бойы ақ ұлпадан тазартылмай қараңғы көшеде былтырғы күйімізді қайта кешетін болдық деп ашынады жиналғандар. Саяжайдан сая тапқандардың талабы қашан ескеріледі деген заңды сауалдың жауабы болашақтың еншісіне қалып келе жатқанына біраз жылдың жүзі болды. Аяқ топша домалатқан бұл мәселеге қала әкімдігі араласса, шешім болар деген үмітпен саяжайлық тұрғындар енді шаһар басшысының қабылдауына кірмекке бекініп отыр.